Қайғай, сәлем достар, олай болса магистратура дайындыққа 2023-ке кеп қалады деген сұрақтарға тоқталып кетейік. Олай болса, кеттік. Choose the correct answer, дұрыс жауапты таңдаңыз дейді. People don't like rock music дейді. Адамдар дейді, ұнатпайды рок музыканы дейді. Не болу керек бұл жерде? Кейбір адамдар. Қандай сөйлем мынау? Болмыс сөйлем ғой, бірақ кейбір адамдар деген кезде не болады? Any people don't like деп айта алмаймыз да? Бұл жерде не дейміз? Some people, кейбір адамдар, кейбір деген мағына келеді. Кейбір адамдар don't like rock music. Okay? Келесі. To the library дейді. Кітапханаға дейді. Кітапханаға қалай қоямыз? Ағылшын сұрақты қайда? Қайда деген біз не? Where. Where do you go on Sunday дейді. Басқа сені қайда барасың дейді? Кітапханаға болды. My brother works at an office. Choose the correct answer. Yeah, this is the pronoun. Pronoun деген есімдік. My brother, кім? Ер кісі ғой. Ол. Неше болады? He. He works at an office. Офисте жұмыс жасайды дейді. She, when she was walking along the street, дейді. Көше бойымен жүріп баратқан кезде кездестіріп қалды. Кездестіріп қалды не бізде? Past simple. Met. She met Helen. Okay? Келесі. Today the weather, бүгін погода жақсы, is yesterday. Өткен шақ не болады? Ол. Was. Today the weather is nice. Yesterday it was cold болады. Және де мынау соңғы сұраққа өздеріңіз жауап беріп кетіңіздер. Видео ұнаған болса, лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Және де ағылшын тіліңізді дамытқыңыз келсе, басынан бастап бізбен үйренсеңіздер болады. 2 айға не бары? 19.990 теңге. 4 рет аптасына менімен Zoom арқылы сөйлесесіздер. Сәттілік.